Бәріңізге сәлем, достар! Сіздермен бірге Абдрахман KZ. Мен бүгін пиар жасайтын боламын. Дарын Уәлитханов деген арнаға тіркеліп кетіңіздер. Осы видео өте сапалы, өздеріңіз қарап көріңіздер. Болмас ойнайды, Free Fire ойнайды, даже Майнкрафт ойнайды. Осындай жынды төбелес, достар, видеоны, паркур ойнайды. Эндер портал таптық, алмазға байып кеткен мир, сатушының тапсырмаларын досым екеуміз орындаймыз бәрібір де. Ойымызды жоғалтып алдық, үйін жоғалтып қасқа. Выживание ойнадық. Солай видеосы өте сапалы, тез тез подписчигі толады, содан білуге болады өте сапалы екен. Осы видеоға тіркеліп кетіңіздер, Дарын Уәлитханов деп ютубқа жазып қойыңыздар, бірақ подписать етуді ұмытып кетпеңіздер, достар. Солай 10 күн 50 подписчикке жеткізіңіздер. Менікінде подписчикті аямаңыздар, баса беріңіздер, баса беріңіздер. Міне, мен де подписать еттім. Міне, қасында колокольчик бар, соны басып қойыңыздар. Міне, көрінбей тұр, міне, қоңырауын көріп тұрсыздар ма? Соны басып қойыңыздар. Короче, соны бассаңыздар, сіздерге хабарлама келеді: Дарыннан, Дарын Уәлитхановтан жаңа видео шықты дегенде, біз деген бірінші қараймыз сол видеосын. Солай, короче, Мадияр Пернебаевтан мен деген бірінші қарадым видеосын. Короче, не, колокольчикті басып қойдым өзім. Солай, осы подписать етіп тастаңыздар, осыған подписать бас, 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 басып тастаңыздар. Кім болсын, басып тастаңыздар, маған да басып тастаңыздар. Короче, и сіздермен болған Абдрахман KZ. Сау бол.